Ассаламу алейкум, эфирде білу маңызды хабары. Кеше президент Касым Жомарт Токаев Қазақстан азаматтарының борыш жүктемесін азайт туралы жарлыққа қол қойды. Құжатқа сәйкес көп балалы және жалғыз асыраушысынан айырылып төлем алатын отбасылар сондай-ақ мүгедек баланы тәрбиелеп отырған отбасылардың несиелері өтеледі. Кімдердің қандай көлемдегі несиелері кешіріледі? Бүгінгі хабарымызда осы жайында жан-жақты талқылайтын боламыз. Студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нұртай Сабильянов. Нұртай Салихұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Экранда көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласып, тақырыпқа арналған сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Нұртай Салихұлы, енді кешегі жарлық шынымен де көптеген халықтың қолдауына ие болды. Жалпы сұрағымызды біріншіден қандай несиелер кешіріледі осыдан бастасақ? Қандай несиелер кешірілетін болады? Кешегі президентіміздің халықты аз қамтылған халықтың қолдауға байланысты қабылданған жарлығы бұл үлкен мен ойлайым халыққа қолдау деп. Алдымен қандай несиелер кешіріледі? Бұл бір жолға акция. Кешірілетін несиелер бұл тұтынушылық мақсаттағы несиелер. Яғни кепілсіз тұтынушылық қарыздар. Қарыз алған кезде банкілермен немесе шағын несие ұйымдарымен шарт жасалса, сонда қарыздың мақсаты көрсетіледі. Сол жерде тұтынушылық мақсаттағы десе, яғни осындай жаңағы кепілсіз тұтынушылық мақсаттағы қарыздар кешірілетін болады. Яғни қандай азаматтардың жаңа борышы кешіріледі дейміз ғой? Жалпы бұл жарлықта бар, бұл көп балалы отбасылар. Сонымен бірге ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балалар, жетім балалар, және де асыраушысынан айырылған отбасылар, сонымен бірге әлеуметтік жаңағы мемлекеттің тарапынан көмек алатын, әлеуметтік көмек алатын отбасылар. Осылардың қарыздары кешірілетін болады. Енді осы жүйені кішкене түсіндіріп өтсеңіз, жаңағындай енді қанша қарызы бар азаматтардың несиелері, қандай көлемдегі несиелері кешіріледі? Енді қазір Бұқара халық бізді көріп отыр, соған бір түсіндіріп өтсеңіз. Жалпы алған қарыздың мөлшері 1 маусым 2019 жылға дейінгі 3 миллионнан аспау керек, 3 миллион. Және де негізгі борышы мен сыйақысының мөлшері 300 мың теңге мөлшерінде қарыз кешірілетін болады. 1 маусым 2019 жылға дейін. Бұл жалпы жақсы қолдау деп мен айттым. Өйткені біз елді мекендерде, ауылдарда халықпен кездескенде ең көп көтерілген мәселе осы тұтынушы қарыздарын алған азаматтар жағдайына байланысты. Әртүрлі жағдай болып жатады. Енді үйіне керек жарақтарды, мысалы, тұрмыстық техниканы алуға жаңағы банкілерге барады, қаржы ұйымдарына барады, алады. Пайыздары қымбат олар, үлкен, жоғары былай қарағанда. Ал жазылық қойады жаңағы шартта 15% жылдық номиналдық пайызы, ал сыйақысы жылдық тиімді мөлшерлемесі 40% деп жазылып қойады. Елдер 15 деп ойлайды. Бірақ ол 40%мен жаңағы 300 мың алатын болса, 40%-мен жылына 120 мың төлейді. 50%-ға дейін. Жалпы ұлттық банктің белгіленген жылдық сыйақысының мөлшері, қазіргі кезде ең шекті мөлшері 56%. Осыған дейін беріп жатқандар бар. Енді осындай несиелермен қалай күресеміз? Шынымен де біз өзіңіз айтып кеткендей, бұл жерде бұлар жарнамалап, бүкіл жерде қай жерге барсақ та, әсіресе халық көп шоғырлаған жерлерде осындай жедел несие, 15 минутты ақшаңызды береміз, 15 минутты кез келген қаражатыңызды алаңыз деген, ала аласыз деген осындай жарнамаларды кездестіріп көріп жатамыз. Бұнымен не істейміз, қалай күресеміз? Өйткені қараңыз, халық келіп алды. Әрине, халыққа қажет болды, жаңа өзіңіз айтқаныңызда, керекті бір құрал жабдықтар, керекті бір заттар керек. Мұқтаж адамдар алады, мұқтаж адам. Мұқтаж, әрине, мұқтаж адамдар. Мұқтаждықтан алып жатыр. Сондай мұқтаж адамдарға көмектесу бұл негізгі мақсаты. Ал енді осынымен қалай күресеміз? Қалай күресу керек? Жалпы мына банкілер мен қаржы ұйымдарына қойылатын талап күшейтілу керек. Ол бойынша біз жақында заң қабылдадық, мына қаржы нарығын реттеу және дамыту туралы заң жобасын. Осыған байланысты бірқатар қазіргі шаралар қолданылатын болады осыларға. Екіншіден, мына кепілсіз жаңағы тұтынушылық қарыздарды жарнамалауға тыйым салу керек. Жалпы тыйым салу керек. Тыйым салу керек деп ойлайсыз, иә. Одан кейін үшінші, жалпы мына ұлттық банк бекіткен сыйақының кредиттер бойынша сыйақының жылдық тиімді мөлшерлемесінің шекті мөлшерін
жаңа 56%-дан төмен түсіру керек. Азайту керек оны. Азайту керек оны. Оны кәдімгідей төмендету керек деп отырсыз. Иә, төмендету керек оны. Сол арқылы жаңағы банктер мен жаңа қаржы ұйымдары соған сілтеме жасап, солар соған байланысты беріп жатыр. Міне, сондықтан да бұл өте үлкен ауыр салмақ түсіріп жатыр халыққа. Енді осы халық қанша халықты қамтай аламыз? Осы қанша халықтың қарызын жабамыз? Жалпы 300 мың теңгеге дейін алдын ала есептеу бойынша бұл ары қарай да есептеу жүргізіледі. Өйткені бұл ұлттық банк пен үкіметке тапсырылып, әкімдерге тапсырылып отыр. Ары қарай да бұл жұмыс жалғастырады. Қазіргі есептеуге байланысты 255 мың адамның жаңағы еліміз бойынша толық 300 мыңға дейінгі қарызы мөлшері жабылады. Енді қараңыз, қандай азаматтар жаңағы осы қай жерге бару керек? Менің осындай несием бар деп. Бұл жерге барып, арыз беру керек пе? Қай жерге? Әлде оны кімдер анықтайтын болады? Бұл бойынша үкімет пен, менің ойымша, нақты үкімет пен ұлттық банк бірлесіп отырып, өзінің тиісті жаңағы қаулысын шығару керек. Нақты шығарады. Содан кейін жаңағы алған несиелерді алған банктер бар. Соларға шарттарын көрсете отырып, сол банктерге барып, жаңағы өтініш жасап, құжат тапсырудың қажеті жоқ, банкте бүкіл құжаттар бар, мен ойымша. Сондай жеңілдетілген жолмен осы қарыздарды жаңағы өтеуді қолға алуымыз керек. Енді мынандай мәселе ғой, Нұртай Салихұлы, осы кеше де біз осы бағдарламада осы мәселені көтерген болатынбыз. Сол кезде Арыс қаласынан бізге тұрғындар хабарласты. Арыс қаласында да осындай бізде несиелеріміз бар деп отыр. Көпбалалы отбасылар, жаңа ата-аналары хабарласып, аналар хабарласып жатыр да, несиелеріміз бар. Осы мәселені қалай шешеміз? Дәл қазір біз не істейміз деген секілді. Тіпті бұдан басқа да несиелері бар азаматтар. Қазір осындай жағдайға тап болдық. Олардың жағдайы қалай болады? Жалпы мына Арыс қаласындағы орын алған төтенше жағдайларға байланысты мемлекет тарапынан, халық тарапынан толық қолдау қазір көрсетуіміз керек. Халық, бізде қазақ халқы өзі қамқоршы, қолдауды жақсы көретін халық қой. Міне, береке-бірліктің бір көрінісі қазір бүкіл халық көрсетіп жатыр. Енді сол жиналған ақшаны біз зардап шеккен әр отбасына, жаңағы зардап шеккен әр адамға дұрыс жеткізуіміз керек. Үлкен жауапкершілік керек. Қаржыны тиімді пайдалануымыз керек бұл жерде. Сонымен қатар, мен ойлаймын, мына үкіметтің резервінен де қаржы бөліну керек бұған. Өйткені төтенше жағдайларға арналған үкіметтің резервінде қаражат бар. Сондықтан да әрбір отбасының жағдайы, Арыстағы әрбір адамның жағдайы толық шешіледі деп айтуға негіз бар. Шешіледі. Яғни алаңдамау керек дейсіз. Алаңдамау керек. Қазіргі кезде біз біріге отырып, осы бірлесе отырып, қимылдап, халықпен кездесіп, әрбіреуінің жағдайын біліп, кімнен біреудің жаңағы отбасының жаңағы қарызы бар, біреу ақылы баласы оқып жатыр, біреу тіпті басқа да жағдайларға да тап болуы мүмкін. Осылар біреудің денсаулығы бар, мысалы, соның бәріне жан-жақты әрбір адамды қарап, соларға қолдау көрсетуіміз керек. Бұл бәріміздің міндетіміз болу керек жалпы. Бізге осы орайда мынау Арысқа қатысты осы қаланы тастап қашқан халық жұмысқа шыққан жоқ. Жалпы мұндай жағдайда олардың еңбек құқықтары, жалақысы сақтала ма? Осындай міне сұрақтар бар. Бұл еңбек және халықты әлеуметтік министрлігіне қойған болатынбыз. Осы сұраққа жауап беру үшін бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі әлеуметтік әріптестік департаментінің директоры Жалпошев Бағлан Ордабекұлы бізбен байланыста. Ассалаумағалейкум. Қайырлы күн. Иә, енді осы мәселені қалай шешетін боламыз? Жаңа біз айтып кеттік қой осы. Жұмыс, міне қараңыздар. Жалақы сақтала ма? Міне осындай төтенше жағдайға түсіп қалған жаңағындай. Осындай арыстықтардың, Арыс қаласының тұрғындарының жалақысы сақтала ма? Не істейміз? Еңбек құқықтары сақтала ма? Жаңағындай айтып отырғандай, олардың да несиесі болуы мүмкін. Не істейміз? Сұрағыңызға рахмет. Біріншіден біздің министрлік атынан төтенше жағдай кезінде қаза тапқан азаматтардың туған туыстарына қайғырып көңіл айтамыз. Ал жапа шеккен азаматтардың тез арада айығып, жағдайларының жақсаруын тілейміз. Сұрағыңызға келетін болсам, айтарым, Арыс қаласының тұрғындары еш уайымдамаңыздар. Сіздердің еңбек құқықтарыңыз толық қорғалатын болады. Еңбек кодексінде жұмыстың уақытша бос тұрып қалу ұғымы бар. Қарастырып отырған жағдайда эвакуациялауға қатысты сіздердің жұмыс орындарыңыз толық сақталатын болады ол міндетті түрде.
Екіншіден, бұл төтенше жағдай жұмыс беруші мен жұмыскердің кінәсі болмағандықтан, бос тұрып қалу уақытын жалақының ең төменгі мөлшері сақталатын болады. Қазіргі таңда бұл сома 42500 теңге құрайды. Сонымен қатар айтып кететін жайт, Арыс қаласындағы авария құтқару жұмыстарына қатысқан азаматтардың негізгі жұмыс орындары сақталып, орташа жалақысы да сақталатын болады. Ал енді банктерге алынған несиеге келетін болсақ, бұл ара қатынас негізі банктер мен банк қызметі туралы заңмен реттелген. Соған сәйкес банктер мен олардың клиенттері арасындағы қатынастар шарт негізінде жүзеге асырылатын бәрімізге мәлім. Осы заңда айтылған ешбір мемлекеттік органдар банктердің қызметіне араласуға тыйым салынған. Түсінікті. Қазір осы министрліктің өкілдері сол Арыс қаласына барып жұмыс жасап жатыр ма? Осындай халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр ма? Иә, әрине, біздің өкілдеріміз бәрі сол жерде бар, территориалдық департаменттеріміз бар, жұмыс жасалып жатыр, түсіндірме жұмыстар жасалып жатыр. Мына несиеге келетін болсақ, айта кетейін, мен бұл жалпы ұлттық банк реттейді ғой бұл мәселені. Енді мен өзімнің жеке пікіріме келетін болсам, мен мына техногендік төтенше жағдайға байланысты банк өкілдері осы шешім қабылдайтын кезде осыны ескереді дейсіз ғой. Қолданады деп ойлаймын мен. Дұрыс айтасыз. Рахмет сізге, рахмет. Бізде байланыста болған және Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілдері болатын Нұртай Салихұлы осы тақырыбымызды жалғастыратын болсақ, тағы да осы Арыс қаласындағы осы мәселеге байланысты сіз жаңа айтып кеттіңіз, иә, бұл біздің жалпы бұл халықтағы өзі қазақ халқының дәстүрінде салтында бар. Яғни қол ұшын беру, көмек көрсету. Енді осы мәселені халыққа қалай түсіндіреміз, қалай жеткіземіз осы мәселені? Жалпы бұл мәселені ашық түрде жасауымыз керек. Әл көрсетіп жатқан көмек сол өңірде шығарылып жатқан бұқаралық ақпарат құралдарында жариялану керек. Кімге қандай көмек көрсетілді, қандай мөлшерде, қандай үй алынып жатыр, кімге қандай жаңағы көмек көрсетіліп жатыр, бәрінің фамилиясын көрсету мүмкін емес шығар, ол фамилиясыз, бірақ көрсетілген көмектің мөлшерін жалпы жариялап отыруымыз керек. Сонан кейін сол бақылауды күшейтуіміз керек, әрине оған ешкім де қол сұқпау керек. Жаңағы басқа жер, ол халыққа арналды ма? Халыққа тікелей жеткізілу керек сол көмектер. Ол гуманитарлық көмек, ол қаржылай көмек болуы мүмкін, ол басқадай көмек болуы мүмкін. Біреулер үй салып берем дейді міне. Сондықтан да осы жерде біз халықтың осы ұйымшылдығын жаңағындай осындай ұмтылысын көрсетуіміз керек. Яғни бұл жердегі өзіміздің сол қарапайым халықтың, азаматтардың жаңағы көрсетіп жатқан қамқорлығымен қоса сол мемлекеттің де қаражаты осы мәселелерді шешілуге жұмсалады дейсіз ғой. Иә, бәрі осыған жұмсалу керек. Жалпы жиналып жатқан жаңағы қорға жиналып жатқан ақша бар, мемлекеттің тарапынан бөлінетін қаражаттар бар, және демеушілердің тарапынан бөлінетін қаражаттар бар. Солар тікелей зардап шеккен азаматтарға жету керек. Тікелей халық алаңдамау керек дейсіз. Халық алаңдамау керек. Ондай жағдайларды біз бастан өткізгенбіз әр жерде. Суға кеткен елді мекендер болды, басқаша төтенше жағдайлар болған елді мекендер болды. Сонда зардап шеккен азаматтардың жағдайының бәрі шешілді кезінде. Дұрыс. Осыны біз қолға алуымыз керек. Нұртай Салихұлы, бізбен қазір байланыста көрерменіміз бар, соған кезек берсек. Ассалаумағалейкум. Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Қай жерден хабарласып тұрсыз? Мен Теміртау қаласынан хабарласып тұрмын. Аты жоным Жангабаева Айнура. Мен бүгінден бүгітек бала тәрбиелеп отырмын. Менің күйеуімнің жалақысы 160 мың, 120 мың ең кемі. Банкте кредитім бар. Мен ол кредитті үй алу үшін алдым. Енді мен маған үкіметтен қандай көмек бар? Сұрақ түсінікті ғой. Сұрақ түсінікті, ол ипотекалық қарыз болып отыр. Бұл шығарылған жарлық жалпы кепілсіз тұтынушылық қарыздарды өтеуге бағытталған. Сондықтан да ол басқа жолмен банкілермен келісіп, сол екі банкімен де қарыз алушының шарты бар ғой. Сол арқылы ғана шешуге. Егер де көрерменіміздің жаңағындай шынымен де әлгі тұтынушы несиесі болатын болса, ол осы санатқа кіретін болса, онда ол мәселе шешіледі дейсіз ғой. Шешіледі. Бұл жерде нақты жазылған қандай мақсатқа алынатын қарыздар кешіріледі және деген. Енді тағы да бір түсіндіріп өтсеңіз, енді осы қарыз мәселесі де мысалға айтып отыр ғой, тағы да міне көрермендеріміз хабарласып жатыр, өйткені шынымен де бұл кешеден бері тағы да осы қызу талқыланып жатыр халық арасында. Енді осы
300 мың теңге көлемінде, иә? 300 мың теңге көлемінде ме? 300 мың теңге көлем. Негізгі борышы мен сыйақысын қосқанда. Жалпы 300 мың теңге көлеміндегі қарызды толық өтеусіз болады. Яғни кешіріледі деген сөз. Бұл деген сөз, мысалы, ол мысалы 300 мың теңге алған адамда қазір қиын жағдайда көп адамдар қалып отыр. Ол мысалы жаңа айттым, пайызы 40% болатын болса, жылына 120 мың төлеу керек. Ол 120 мың теңгені тек қана жылдық пайызын төлегенше, ана 300 мың теңгеге тағы да келесі жылғы пайызы дайын болып қалады. Көрдіңіз бе? Сондықтан да осыны болмау үшін жалпы 300 мыңға дейінгі қарыздардың бәрі кешірілетін болады. Тағы телефон бар, бізбен хабарласып отырған көрерменіміз. Қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің екі сұрағым бар еді. Азиялық микрокредит осы қарызды өтеуге кіреді ма? Бұл жерде барлық микрокредит деп отыр. Бұл жарлықтан нақты жазылған банктер және микроқаржы ұйымдары деген бар. Сондықтан да бүкіл қаржы ұйымдары кіретін болады бұған. Барлық қаржы ұйымдары. Енді жаңағындай сол көлеміне байланысты болады сіздің сол қарызды өтеу мәселесі. Өйткені бүкіл шағын несие беретін қаржы ұйымдары бәрі тіркеуде, ұлттық банкте тіркеуде тұр. Ол бақылауында тұр. Қай кезге дейін? Жалпы екінші сұрағыңыз дедіңіз ғой, екінші сұрағыңыз қандай? Үзіліп кетті. Үзіліп кетті. Жалпы енді осы қай кезге дейін осы несиелер жаңа айтып отырмыз. Бұл 2019 жылдың бірінші маусымына дейін алған несиелер. Несиелер болу керек. Алған несиелер сол күнге есептелінеді, қарыздар есептелінеді. Содан кейін барып, ары қарай, оның қай уақытта бұл жаңағы бір жолға акция аяқталады, ол туралы ешнәрсе айтылмаған. Яғни ол азаматтардың сол мөлшерде қарызы жабылып болғанша бұл жалғасын табады. Енді қараңыз, біз осы мәселе, енді бұл қалалық осы несие алғандар көбіне қала тұрғындары болып есептеледі. Енді ауыл аймақтардағы мәселе қалай шешіледі? Олар көбіне осы жаңағы микрокредиттерді алған ұйымдар бар. Ұйымдар бар. Егер олар сол ұйымдарға сол жерде болатын болса, аудан орталығындағы ұйымдардан кеп көбінесе аудан орталығынан алады. Немесе сауда орталықтарында сол ұйымдардың филиалдары бар. Солардан алады. Келетте, мысалы жаңағы үйге техника керек, мысалы жаңағы тоннаж тіш керек болады. Соны алам дейтте, мысалы 100 мың алуы мүмкін. 100 мың алып, 10%, 40% болады, ол жылда сол 40 мың төліп тұрады. Сондайлар болуы мүмкін, сол несие ұйымдарына келіп, берген, соларға келіп, көрсетіп, осындай жарлық бойынша толық жаңағы қарызын кешіруге мүмкіндік алады. Енді қараңыз, бұндай тәжірибе бұрын соңды болмаған. Неліктен үкімет осындай шара жасалады? Неліктен? Өйткені бұл өмірлік жалпы қиын жағдайда азаматтар қазіргі кезде қалған азаматтар бар көп. Өйткені кезінде олар кейбіреулері пайызын жаңа айттым ғой, бір жерде 15% деп көрсетіп қояды номиналдық, бір жерде 40% деп. Сол ойлайды, мен 15%-мен алып жатырмын екен деп. Кей кезде несие шартын оқымай да қол қоя салған азаматтар бар. Мұқтаж болғаннан алып жатқандар бар мысалы. Мұқтаж болған бір жағдай болып қалады, керек болады өзіне. Мысалы, дәрігерге барғысы келеді мысалы. Немесе бір кішкентай болса да жаңағы бір техника алайын, осы жағдайымды түзейін деп ойлайды. Ал жабатын кезде оның пайызы, несе пайызы жоғары болғандықтан да оны жаба алмай жатады. Немесе жұмысы болмай қалады әртүрлі. Қиын жағдайға қалған азаматтар бар. Міне осыларға, мұқтаж азаматтарға бұл көмек ретінде жаңағы бекітіліп отыр. Яғни бұл сонда бір реттік акция болды. Бір реттік акция, одан кейін бұл жарлықта тағы да бар. Мына күнкөріс деңгейінен табысы төмен азаматтарға жалпы қарыз беруге тыйым салу, сонымен бірге мына жалпы кепілсіз тұтынушылық қарыздарды беруді жаңағы реттеу мәселесі бар. Яғни қаржы ұйымдарына банкке қойылатын талаптар тағы да күшейтіледі деген сөз. Рахмет. Нұртай Салихұлы студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Шынымен де бұл тақырыпты 15-20 минутта талқылау мүмкін емес. Бұл әрі қарай да талқыланатын болады. Әрі де талқылайды. Сондықтан түсіндірме жұмыстарын, бірақ біз халықтың ортасында депутаттар, үкімет мүшелері осы жарлықты жүзеге асыруға байланысты халықтың ішінде түсіндірме жұмыстарын жүргізуіміз керек. Дұрыс айтасыз, иә. Айтып, жеткізіп,
қаржы ұйымдары қай жерде бар? Егер ол қаржы ұйымдары сол қалада болмаса, ауданда болмаса, онда ұлттық банк оларға көмектесу керек. Кезінде бір жыл, екі жыл бұрын алған қаржы ұйымдар жоқ қой мысалы. Дұрыс айтасыз. Оларға мысалы көмектесуіміз керек. Яғни бұл жерде тек қана бұл жарлықты жан-жақты насихаттап түсіндіру керек, жеткізу керек. Яғни кім осы нақты азаматтарға бұл көмек жету керек. Түсіндіру жұмыстары жүргізілу керек. Мұқтаж азаматтарға. Құрметті көрермендер, біздің уақытымыз бізге берілген эфир уақыты аяқталды. Келесі кездескенше дейін аман сау болайық.